Алматыда қару-жарақ дүкенін тонады деген күдікпен үш адам ұсталды. Полиция департаментінің мәліметінше олар арнайы іс-шара кезінде қолға түскен. Ұрланған қарулардың бір бөлігі Достық шағын ауданынан, ал екіншісі Алматы облысының Жамбыл елді мекендегі үйлердің бірінен тәркіленді. Олардың сөзінше 5 қаңтар күні камерат аңшылық дүкенін тонауға қатысқан. Қолды еткен заттарды үйдің жертөлесіне тығып, үстін құммен бастырған. Тінту кезінде әртүрлі маркадағы 4-8 ұңғылы мылтық, автомат 720 патрон, 5 аңшылық пышақ, арбалет, оптикалық көздеуіш және оқ дәрі тәркіленді. Ұсталғандар кінәсін толық мойындаған, күдіктілер қамауға алынып, тергеу амалдары жүріп жатыр.